Өңірде ювеналды полицейлер, прокурорлар мен судьялар кәмелетке толмағандардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселелерін қарастырды. Облыстық және қалалық ювеналды полиция бөлімшелерінің қызметкерлері Солтүстік Қазақстан облысы бойынша кәмелетке толмағандар жөндегі мамандандырылған ауданаралық соттың алаңда ұйымдастырылған кеңеске қатысты. Их находят в ночное, вечернее время, они к ним идут. Мы же работаем в дневное время. Тогда фототаблицу хотя бы приобщайте качественно. Да? Диалогқа әкімшілік құқық бұзушылық туралы істерді тергеу сапасын арттыруды және азаматтардың құқықтарының бұзылуына жол бермеуді талқылаған полицейлер мен судьялардан басқа облыстық прокуратураның және басқа да мүдделі тараптардың қызметкерлері қатысты. Кеңеске қатысушылар тәжірибе алмасып, проблемалық мәселелер мен оларды жою жолдарын айтты. Құқық бұзушылықтармен жұмыс істеу кезіндегі іс-қимыл алгоритмдерін талқылады. Кездесуді ұйымдастырушылардың пікірінше, кешенді жұмыста барлық уәкілетті тұлғалардың кәсібилігі мен жоғары жауапкершілігі маңызды. 2024 жылғы 16 маусымында Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінде әйелдердің құқықтары мен балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң күшіне енді. Осы заңға сәйкес кәмелетке толмағандардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөніндегі шараларды орындамағаны үшін ата-аналардың немесе басқа да заңды өкілдердің жауапкершілігі енгізілді. Осы жылдың басынан бастап Солтүстік Қазақстан облысында Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 127 бабы бойынша ата-аналық міндеттерін орындамағаны үшін 663 заңды өкіл әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Ерлан Жұмахан, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.